Былтыр айтылған жастар жылының биыл президент қатысуымен ресми түрде ашылу жиынын өзге өңірлер секілді алматылық жастар да ерекше ықыласпен тыңдап, тәуелсіз Қазақстанның әл-ауқатын күшейтуге ақыл кеңес бағыт-бағдар алып тарасты. Тәуелсіздіктің ұрпақтар атты алқалы жиында айтылған жұмыстардың ішінде қала жастарының көңілінен ерекше шыққаны өзге қалаларда, ірі қалаларда тек жыл сайын 1000 пәтер салынсын деген тапсырманың айтылуы болды. Мәселен, Public Policies Research Center орталығының зерттеуінше, Алматыда 30 жасқа толмаған жастардың 40%-дан астамы пәтер жалдап жүрсе, 20%-ы ата-анасы, яғни өзгеде туысқандарымен бірге тұрады екен. Жастар біздің болашағымыз, сондықтан біз жастарды дамытып, олардың жағдайын жасау процесіне белсенді араласуымыз керек. Баспанамен қамту, білімге мүмкіндік беру керек. Әрі ол үшін істелетін жұмыстардың айтылуы бізді қуантады. Алматыда 39 жоғары оқу орны шоғырланған, еліміздің әрбір үшінші студенті өмір сүретін үлкен алып қала. Былтыр 1200 орынға арналған 3 жатақхана салынса, биыл 2860 студентке арналған 5 жатақхана салу жоспарланған. Оқу орындарындағы жастардың саны 200 мыңнан асатын Алматыда баспана мәселесін шешу өзекті мәселелердің бірі де бірегейі. Жастар қаласы саналатын Алматы еріктілердің белсенділігімен де елге үлгі. Ел көлемінде 22 мыңнан астам ерікті болса, олардың жартысы осында шоғырланған. Көмекке мұқтажы әлжуаз жандардан бөлек түрлі ауқымды шараларға жан қалауымен жәрдем беретін еріктілердің тобы Алматыда 10 мыңнан асады екен. Ал осындай жастар оқитын оқу орындарындағы студенттердің стипендиясын 30%-ға арттыру қажет деген президенттің ұсынысы бүгін жастардың күтпеген ерекше сыйы болды. Қуантып отқан жағдай ол еріктілікті жаңа бір деңгейге көтеріп, осы кезге дейін айтып келген барлық площадкада еріктіліктікке статус, бренд мәселесін беріп отыр. Ол біздің қатарымызға ары қарай көбейтеді, ерікті санын көбейтеді деген ойдамыз. Қазіргі таңда осы еріктілер лигасы қоғамдық қорында 10 мыңнан астам ерікті тіркелген. Ең бастысы адам өз-өзін дамытып және патриоттық сезімді тудыру. Менің тарихын өзінің еске алып, баяғы тарихымызда асар деген зат бар. Мысалы, еріктілік ол басқа елден келген дүние емес, өзіміздің Қазақстанда тарихта болған дүние. Форумда жастар туризмін дамытуды жолға қоюды айтылды. Тәуелсіздік ұрпақтарын қойып, үлкендерде табиғаты таңданарлық, таңғаларлық жерлердің көп екенін біле бермейді, білсе де көрмеген адам көп деді елбасы. Ішкі туризмнің тамыры тереңдесе экономикалық өсім түсімге ғана емес, ішкі өңірлік байланыстарда нығаймақ. Президент жаңа технологияларды ойлап тауып, бәсекелестік пен бизнеске бейім инновациялық ойлау жүйесі озық жастардың жұмысын көрді. Қаржылық қолдаудың көбейетініне уәде берді. Үлкен тапсырмалар берді, бұйыртса, оның ішінде белсенділік те, кәсіпкерлік те, үлкендерге құрмет те, жастарға ізгілік те жаңа елбасының тікелей трансляциясында осының бәрі қамтылды. Қазақтың тарихы терең, Алтайдан бастау алатын көне түркілердің, батыр бабалардың бүгінгі ұрпағымыз деген елбасы ұлы даланың жеті қырын жариялау себебін тағы да ерекше түсіндіріп кетті. Жастар жер жаһанда жасқанбай, керісінше өз мәдениеті, білімі, байтақ елімен мақтану керектігін ерекше ескертті. Жиын соңында Нұрсұлтан Назарбаев ел болашағын жастарға сеніп тапсыратын, әрі Қазақстанды дамыған 30 елдің қатарына шығаратынына сенім білдірді. Әмір Болат Құсайын, Әсет Құндақбай, Валерий Тау.